14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Қонақ келсе ет қызарар, ет қызармаса бет қызарар. Ет етке, сорпа бетке, туған ай тураған ет. Ет дегенде бет барма. Жылқының еті жесең сіңе кіреді, жемесең сүңе кіреді. Еттің бәрі қазы болмас, иттің бәрі тазы болмас. Соғым басы елдің асы, наурыз асы жердің асы. Бір етке ғана байланысты мақал мәтелдерді бұдан да әрі ұзарта беруге болады. Мұндай мақалдар халықтың тікелей тұрмысынан туған. Етсіз қазақтың дастарханын елестете алмайсыз. Яғни біздің күнделікті тұрмыс тіршілікте тұтынатын негізгі асымыздың бірі ет. Әсіресе еттің қызығына алаңсыз батып жейтін, сорпасын шынтақтап жатып ішетін кезіміз бұл қыс мезгілі, соғымның уақыты. Қысы 6 айға созылып, қары қалың түсетін жерлерді мекендейтін қазақтар отын көмірін қалай дайындаса, соғымға да солай қамданады. Күн суытып, жапалақтап қар жауып, қыстың алғашқы аяз түсе бастағаннан ақ елде соғым науқаны қызады. Соғым дегеніміз бұл қазақ халқы үшін қыста жейтін етті алдын ала дайындау ғана емес, тұнып тұрған дәстүр, мәдениет. Ассалаумы ғалейкум, мен Нұрмат Мансұр. Бүгінгі арнайы репортажда соғым дәстүрі жайлы сөз қозғамақпыз. Бүгінде ғалымдар адамның ішіп жем азығы оның ойлау жүйесіне, болмысына, амалына тікелей әсер ететінін дәлелдеуде. Мұны бұрыннан ақ білген ата-бабаларымыз дастарханына түсетін тағамның адалынан болуын, тазалығын ерекше қадағалаған. Мән бергені соншалық соғымды дәстүр деңгейіне көтерген. Қазақ қоғамында ежелден бері қалыптасқан соғым дәстүрі мал таңдаудан басталады. Соғымға жылқы, түйе, сыйыр, арасында қой, ешкі, түліктер де сойылады. Соғымға дайындалған мал ерекше күтімге алынып, арнайы жемшөпке байланады. Аталарымыз соғымға күздік, қыстық деп бөліп қараған. Күздік малға қысқа шыдамайтын тана, торпақ, тай, құлын, кәрі құртаңдар жатады. Ал қыстық соғымға баяғыдан қалыптасқан із бойынша күні бүгінге дейін жылқы малы көп таңдалады. Жылқы малының еті өте пайдалы, өте дәмді, өте ол әлгі ауру сұрқауында жоқ, себеп шөптің тазасын жейді. Екінші, жылқы толған ем. Қойдың еті мен жылқының етін салыстырсаң, жылқының еті жеңіл, өте пайдалы. Әлгі холестерин жүрген кислот жоқ, қойдың еті ауырлау. Қойдың еті ауырлау. Мен жылқының етімен салыстырғанда. Сондықтан қазақ қысқы, нәғыз жатып тамақты көп. Жазда көп жүреді, атпен шауады, анда-қонда қымында көп барады. Сондықтан қандай ет болсын сіңіп атады. Сондықтан қой сойылады негізінен. А қысқы уақытта соғымға нені сойды? Жылқын сойды. Зато жатады үйінде, бәлкі боран қардың ішінде ештемеден қорықпайды, жылқының ақырын қазы қартасын жеп жата береді. Ықылым заманнан бері бабаларымыздан бізге жеткен мал сою технологиясының сақталуы соғым етінің дәміне тікелей әсер етеді. Аурудан немесе қорыққаннан малдардың ағзасында күйзелістік, яғни стресс гормондар бөлініп, етінің дәмін бұзады. Сондықтан да қазақтардың мал сою әдістері малды қорқытпай союға негізделген. Бұл негізінен бүкіл мұсылманның қарайтын жағдайы, соған бірақ біздің қазақ халқы тереңірек қараған ба деп ойлаймын өз басым. Себебі малды сойған кезде бір малды мен басым қолынша союға болмайды. Бір малдың көзінше пышақ қайрауға болмайды. Балды, значит, екінші қан жын бағып тұрған ел болмаса, екінші сойылып атқан малдың қасында союға болмайды. Содан кейін бұл мал мәселесінде қазақ оған өте сезіммен, трепетпен, сондай сүйкімшілікпен қараған малға, малды қорламаңдар деген, малды теппеген, ұрмаған, соқпаған, балды теп аяғын қалдырып қалады деп осылай балаларды кішкентайынан сөйтіп үйреткен. Малды соятын кезде бисмиллаһу акбар деп, сенде жазық жоқ, менде жазық жоқ, бисмиллаһу акбар деп бауыздады, төрт каналын кестік. Бүкіл қан толығынан шығып кетті. Организм инфекция жиналатын жер жоқ, труп ниет жиналатын жер жоқ, қорқыныш гормондар жиналатын жер жоқ, әртүрлі отрицательный энергетика жоқ. Бәрі қасиетті, бәрі Алланың алдымен сойылған. Қазақтың тамағы дәмді, қасиетті, құтты, берекелі болды. Бауыздағаннан кейін малдың ет талшықтарында жиырылуымен және босаңсуымен сипатталатын биохимиялық процестер үй температурасында бір күн мен үш күн арасындағы уақытқа созылады. Бұл еттің жетілуі деп аталады. Осы кезең сақталса, ет жұмсарып, дәмі кіре түседі. Жаңа сойылған малдың етін дұрыс жетілдірмей жатып, тоңазытқышқа салып тастаса, ғылыми тілде аутолиздік ферменттік үрдістер дұрыс жүрмей, соның әсерінен ет қатты болып пісіп, сорпасының түсі дұрыс болмайтын көрінеді. Бұл мәселелер бүгінде ғылыми тұрғыда дәлелденген. Ал соғымның бабын ежелден жетік білген ата-бабамыз етті сақтау әдістерінде терең меңгерген.
Біздің елде Алтайда ең аз дегенде бір жылқы бір сиыр сосын он шақты ұсақ деп айтады. Қой сояды. Сол қойдың еттерін жілік-жілігімен бөлмей санын қолын арсалайды. Бұлай жатқанда жаяды. Жаяды он істіктейді. Осы арса дейді. Сосын көйін, қыста да жас ет керек болады. Мал ол жемдемейді ғой, қай жерде жемдейді, өз көшпенді болады. Қайтетте, етті қарындайды. Семіз мал сояды, мысалы қандай мал өз қарында сияды. Еркек қой, еркек қойын қарында сияды, тоқ-тоқтың қарында сияды. Семіз малды алады да қарын үрлейді, қарынға салады да қарын бұп тұстайды. Ол әр қашан жас ет күйінде сақталып тұрады. Неге? Қыста келіндер болсаңды, жас ет ішу керек сорпа. Қарында сияды. Соғым сою дәстүрі кезінде қазақтың ілгеріден келе жатқан даладай кең дархандығы мейлінше көрінеді. Үй иелері қасапшыларға еңбегінің өтеуі ретінде қол кесер деп бір-бір асым етін үстіреді. Одан соң соғым сойылған күні өкпе бауыр етінен қуырдақ жасап, көрші көлем жақын жуықты шақырып дәм татқызады. Олар да соғым шүйгін болсын, бұйыртып жегізсін деп тілектерін айтып мәре-сәре болысады. Соғым бас асылып көрші қолан ағайын жігіттің бәрін шақырылады. Егер де сол мәжіліске келе алмаған ел жұрт болатын болса, Наурызға дейін сол соғым бастан арнайы сол соғымнан сыбағасын сақтап қояды. Осы соғымның әдебі бар, соғымның құрылған үлкен қазақи фәлсапа бар. Осыдан ұрпақтан ұрпаққа дамып, және де ұрпақтан ұрпаққа осын жетілдіре беруіміз керек. Бұл біздің бойымызға бабадан келе жатқан салтымыз, дәстүріміз. Осыны әрқашан біз құрметтеуге міндеттіміз. Соғым сою дәстүрі әр аймақта әр түрлі көрініс табады. Мысалы, солтүстік, шығыс, арқа өңірлерінде бір жылқыны бір үй сойса, оңтүстік жақта бір жылқыны төртке бөліседі. Немесе 12 адам шек салып 12 жілікке бөліп алады. Бұл оңтүстікте бір үй бір жілікпен шығады деген сөз емес. Отбасының ауқымына, әлеуметтік жағдайына қарай қыс бойы бірнеше жілік ет алады. Сондай-ақ, етті баптауда да әр аймақтың өзгешелігі бар. Солтүстік пен шығыста ыстау әдісі қолданылса, оңтүстік жақта тұздау әдісі қолданылады. Сарыарқаның сары аязында жылқының етін жеп, сорпасын ішкеннен кейін аталарымыз айтқан екен, «Әй, балалар, қараңдаршы, далада қар еріп кеткен жоқ па екен» деп. Атамыз айтып отыратын, осы есімімді ұмыта бастадым, бір кісіні қыстың қақаған аязында, осы арқаның қақаған аязында қыста бөрікпен жүреді дейді, құлағын жаппайды дейді. Сонда жаңа ең бір жасайтын қамы қатты аяздарда құлағына қазының майынан жағып алады екен. Сонымен жүре береді екен. Жаңағы ауыл-ауылдың арасында, біздің ауылдардың арасы 30 шақырым, 40 шақырым жер жалпақ жатқан далада, сонда сол салт атпен бөрік киіп жүре береді екен. Арқада қыс суық болғасын, Астана тұрғындары да соғымға қатты мән береді. Елорданың қай базарында да еттің саудасы қарқынды. Одан бөлек елорданың айналасындағы ауылдарда халықтың сұранысын өтеу үшін жылқы сиыр семіртетін жеке кәсіпкерлердің қора жайлары жетерлік. Біз алдымен қала тұрғындарына семіз ет сапалы қызмет ұсынып келе жатқан Қосшы ауылында орналасқан Алтын Таға мал базарына ат басын бұрдық. Мұнда дәл қазір 200-ге жуық сиыр, 100-ге жақын жылқы, 1000-ға тарта қой бар. Қыс мезгілі ортасынан ауып бара жатса да, соғымға жылқы іздегендердің қатары әлі сиреген жоқ дейді шаруашылық қожайыны. Қазіргі мезгіл осы Алтын Таға бойында 100-150-ден бастан астам жылқы бар. Соғымға деп дайындаған. Бұл әзірлік қалай болады? Бұларға химикалық ешқандай қоспалы ештеңе берілмейді. Тек қана қазақтың арықтан келе жатқан әдісі жем шөп, ұнтақтау және бидай арпа соны ұнтақтап беру. Сондықтан сол сапаға жеткізіп нарыққа шығарамыз. Елдің барлығы бірдей соғымға тұтас жылқыны жығып алуға немесе бөліп алуға кейде мүмкіндігі, кейде уақыты жетпей жатады. Сол себептен де ет қажетсінген халық базарға ағылады. Біз де шапағат сауда орталығына бағыт алдық. Базардағы сатушылар да қонағыңызға ұялмай ұсынатындай табақ жасап беруге әбден машықтанған. Бұл жерде тағы да айта кету керек, қалтаны қақпайтындай арзан әрі сапалы етті Астанада осы жерден таба аласыз. Баға мемлекет тарапынан қатаң бақыланады, себебі жалға алған орынды әкімшілік төлейді. Бұл шапағат базарында бізде табақтап сатылады мүшесіменен. Бізде үлкен табақтарға бізде
қазы. Менің қазір сатып отырғаным байтал, әдемі байталдың еті. Бұл қазы, белдемесі, жаясы, кесек еті бір жілігіменен болады. Ол 7-8 килограммда 12-13 мың теңгеге болады. Бір күнде бір жылқы сатамыз. Күнде бізде свежий келеді, бәрі күнде лабораториядан өтеді. Жақсы, етіміз качественный. Базардан ет таңдағанда назарда ұстайтын кеңестер. Әуелі арық пен семіз жылқының етін ажырату үшін жая мен қазы қыртысының қалыңдығына мән беріңіз. Қазысы екелі, қыртысы екелі болса, құба-құп. Екінші, боз етті таңдаңыз. Қиналып шаршаған арық жылқының еті қып-қызыл болады. Еттің арасында қан тұрса, одан сақтаныңыз. Бұл малдың ауырғандығының белгісі. Үшіншіден, түсі сарғыштау ет ең тәттісі. Яғни малдың шөбі шүйгін өңірде еркіндікте жайылғандығының белгісі. Бұл ет сүйсініп жейтіндей дәмді болады. Көшеде қарбалас жүрген қала тұрғындарына да тақырыпқа орай сауалнама жасап көрдік. Сырейлі Қызылорданың азаматым мен өзім. Мен Қызылорда облысынан, Сырдария ауданынан, Қоғалкөл ауылынан Асылбек Шөкенов деген құрдасым бар. Сол кісі беріп тұрады, мен сол кісіне алдырамын. Өзі тай құнанның етін жеген абзалды ғой, өзі жұмсақтау келеді. Біз оңтүстік Түмеде облысынан алдырамыз. Өзіміз жаңағы балдарымыз сап жүреді. Өзіміз үйреніп қалған сондай ауылдың етіне, өзіміздің ауылдың етіне. Реті келгенше ауылдан аламыз енді. Өйткені қала мынау көпшілік жерден біле бермейсің, ол мал қай жақтан келіп жатқан, ол қалай сойылып жатқан, сол ауылдан алдыртамыз. Бізге Торғай жақта жем жағы жоқ енді, жайылым жазда жайылымда болады. Сосын енді бірақ етті болмаған менде күйлі болады сол. Қытайдан келген қандастарымыз осы қала сыртындағы арнаулы осы жайылымдық малдардан барып, ағаларымыз бар, қыстық соғымын алып кеп, соны әзір қыстық соғымын сойып алды. Қазір Аллаға шүкір соғым бастарына шақырып, кешеде сол соғым басқа бар келдік, сол соғымдары шүйгін болсын деп. Сол негізі сол жайылымдық малдардан сол алғанды дұрыс көреміз негізі Қытайдан келген қандастарымыз. Соғымның етін тұздап, болмаса ыстап, әбден бабына келтіргеннен кейін еліміз дәстүр бойынша ең бірінші құда жекжаттың, сапарда жүрген туған туыстың сыбағасын бөліп сақтап қояды. Сондай ақ жөн білетіндер соғымның берекесі қашады деп соғым басына қонақ шақырмай, көбіне өздері жеке отырып жемейді. Соғымға шақыру біз жақтарда негізі шекеге шақыру деп айтады. Шекеге шақырып негізі бір жылқыны болса екіге бөліп, екі үлкен ақсақалдардың тобын екі бөліп шақырады. Шекеге шақыру. Одан қалғандары ары қарай омыртқаға шақыру болып жалғасады. Ол екі ортада мынау қаңтар ақпан ішінде сиыр бұзаулап жатады. Уыз қатыратын бір керемет дәстүр болатын. Сол омыртқаға және уызға шақыр деп біз сол баламыз сол ақсақалдарды барып шақырып келіп жүретінбіз. Омыртқаға уызға келсін деп айтты деп. Қазақ халқы қашаннан соғымға азық ретінде ғана емес, сондай ақ туыстық қарым-қатынасты бекітетін, айнала ағайынның хақысын беретін, соның үстінде өзінің сол жағдайына шүкір етіп, жан дүниесінің жомарттығын танытатын үлкен өлшеммен қараған. Міне, баба дәстүрі осылайша қолдағы кішкентай нәрсенің де берекесін арттырып, мерекесін асырады. Біз 21-ші ғасырдың жаһандық картасында ешкімге ұқсамайтын дербес орны бар ұлт боламыз десек, жаһандағы заманауи қазақстандық мәдениет жобасын іске асыруға тиіспіз. Әлем бізді қаралтынмен немесе сыртқы саясаттағы ірі бастамаларымызбен ғана емес, мәдени жетістіктерімізбен де тануы керек. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Елбасы айтқандай, әлем танысса, таңғалатын мәдениетіміздің бірі осы соғым дәстүрі. Себебі мұнда жер бетіндегі ешбір жұртта жоқ даналықтың үлкен үлгісі бар. Соғым әрбір қазақтың шаңырағының несібесі, ырысы мен құты. Ғасырлар қойнауына жеткен бұл жоралғы салт-дәстүріміз бүгінде сол қалпын бұзбай ел ішінде өркендеп өрістеп келеді. Ендеше соғымдарыңыз шүйгін, қазандарыңыз майлы болсын, қадірлі көрермен.